Құрылыс нысандарының жобаларын қарау жөніндегі кеңестің кезекті отырысында Қармақшы ауданы өз жобаларын ұсынды. Облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбеттің төрағалығымен өткен жиында аудан әкімі Әділбек Ерсұлтанов 68 жобаны талқылауға салды. Қаралған мәселелердің маңыздылығы ескеріліп, ірі жобалар республикалық бюджеттен және ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша қаржыландыруға жіберілетін болды. Мәселен, қолдау тапқан жобалардың қатарында Жосалы кентіндегі 18 пәтерлі 3 тұрғын үйдің құрылысы, Ақжар ауылында дәрігерлік амбулатория іргетасын қалау, кент көшелерінде диодты жарық шам бағаналарын орнату сынды жобалар бар. Ал 5 ауылдық округке әкімдік ғимараттарын салу үшін сұралған қаржыға облыстық экономика және қаржы басқармасының басшысы Нұрғали Қордабай мүлдем тыйым салынғанын жеткізді. Сондай қауылдық клуб салуға облыстық бюджеттен қаражат қаралмайтынын айтты. Айта кету керек, бүгінде облыс бойынша 205 дайын жоба бар, оларды іске асыруға 124 миллиард теңге қажет. Қаншама миллиард ақша жібердік, осындай мынандай 6 миллион 8 миллионнан құралған ғой соның бәрі. Енді ертең бізден де сұрайды ғой халық. Қайда жібердіңдер, не үшін жібердіңдер, полкқа тұрғызу үшін жібердіңдер ме деп. Сондықтан да былай, ертең bunun salınatın toluksız közünüz jetse, biz ruhsat berik. Onda da Respublikadan alatın bolsanız. Adeke? Jaksı. Jaksı? Jaksı. Sol kezde ruhsat berik. Bizdin kenges ne üçin kurulgan? Kelesi. Erten salınatın närseni gana biz jobasın metal kujattarını dayındayız. Osa 68 jobanın ısınılgan 90% koldau taptı. Onun içinde biz negizinden ısınılgan jobalar jol, jöndeu, жаңадан жол асфальттау жұмыстарын жүргізу, сондай-ақ тұрғын үй кешендерін салу және мектептерге қосымша құрылыстар жүргізу, сондай-ақ әлеуметтік нысандарды осыған дейін қолданылып келген қатты немесе сұйық отыннан газға көшіру жобалары ұсынылды.